Әлем кинематографиясын дүр сілкіндірген қазақ қызы Самал Исламова кезінде журналист болғысы келген екен. Алайда бір балы ғана жетпей жолы болмаған ол Совет Мұқанов атындағы Солсы Қазақстан облысы Қазақ драма театры жанынан ашылған актерлік шеберлік курстарына амалдың жоғынан бара салған. Енді міне оның сомдаған басты рөліне Кан кинофестивалінде әлемдік кино майталмандарының өздері аяқтарынан тік тұрып қол шапалақтады. Шымкенттің тумасы режиссер Сергей Дворцевой мен Самал Исламованың бұл Кандағы екінші жеңісі. Осыдан 10 жыл бұрын Самал басты рөлді ойнаған «Тюльпан» фильмінде бір аталым бойынша жеңімпаз атанған еді. Араға 10 жыл салып, мұндай құрметке оның «Айка» атты туындысы да лайық деп танылды. Самал онда Мәскеуге келген гастарбайтер қырғыз қызын сомдайды. Жат елде босанған кейіпкердің тағдыры қазылар алқасын бейжай қалдырмады. Бірден ең үздік әйел рөлі аталымы бойынша бас жүлдені берді. 34 жастағы Самал Исламова солтүсі Қазақстандағы Аралаға шауылында туып өскен. Мектеп бітірген соң әкесі оны қалаға журналистика факультетіне түсіруге әкелген екен. Жолы болмай жергілікті театрға бас соққан. Кейін Самал Мәскеудегі ГИТИС-ті тәмамдап режиссер Сергей Дворцевоймен жұмыс істей бастайды. Оның ата-анасы Петропавл қаласына бір бөлмелі пәтерге ауылдан жуырда көшіп келген. Бақыттан бас айналған Ильяс пен Гүлмайраны көрші қолаңмен бірге облыс атқамінерлері де құттықтады. Ел жұртымыз қуанып атқанына бүкіл халқымызға ризамыз. Біздің ғана қызымыз емес, осы облыстың районның Аралағаштың қызы. Сондықтан біз қуаныштымыз и бүкіл жұртқа ризамыз.